Барлықтарыңызға сәлем, достар! Жатақхана 4-ші серияны менен көптеген адамдар сұраған болатын. Өте қызық болып жатыр дегендіктен мен бұны түсіретін боламын. Ендеше бастайық. Қыздар, тұрыңдар. Біз кішкене жатып тұрайық. Мен тұрам. Мен де жатып тұрам. Кеттік онда, тамақ дайындайық. Так, мына жерге шайымызды, мына жерге тамағымызды қоямыз. Так, шай қайнатып қояйық. Кружка қойып қояйық, екеу, үшеу, мынамен. Үшеу, төртеу. Вот. Мына жұмыртқаны қай жерге қояды өзі? Мына жерде тұра берсін. Так, енді тамақ заказ береміз. Біреу келген сияқты, барып ашып келейін мен. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме? Сіздер ме тамақ заказ берген? Иә, біз, бере салыңызшы. Сіздерден 20 000 теңге. Алыңыз. Ас болсын, сау болыңыздар. Ой, ыстық болып тұрған сияқты, қыздарды оятайық. Тамақ келді, қыздарды оят, тамақ ішеміз. Мен дастархан жая берейін. Қыздар, тұрыңдар, тамақ ішеміз. О, қайырлы таң. Бүгін киім алуға барып едік, мен заказ бергенмін кеше киім, сол келген сияқты. Қумаш? Я, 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 келген. Ал, ішінде шайларында. Мен алған жоқпын. Так, мынау саған. Мынаны қазір құйып беремін өзім. Шайымызды ішейік. Ал, ашыңдар тамақты, мен мынаны ашайын. Мен мынаны ашайын. Так, тұрып шай ашайық, иә. О, қыздар, біздің бургеріміз келіпті ғой. Мындай бешбармақ салып жіберіпті. Молодец, күшті. Капец, ұнап жатыр. Күшті. Менікі тұра берсін. Так, сосын бізге сүт салып жіберттім. Сүтпен ішетіндер бар болса, алып жей беріңдер. Мынада мынандай тамақтар бар. Аты қандай бұның өзі білмеймін. Сосиска мен жұмыртқа қойып бере салғанбыз ғой. Достар, кешірім сұраймын, кішкене тамағым бітеліп жатыр. Так, онда бастайық, тамағымызды жеп бастайық. Қыздар, үйге продукт әкелмедік та ғой ше. Ақшамыздың бәрі кетіп жатыр, бекер, еңбекке кешем. Бұл онда продуктіге біз барып қайтамыз. Сен барып қайта бер өзің, біз үйді жинап, ыдыс-аяқтарды жуамыз. Мен жуым керек. Ал мен, біздің көршіміздің дүкеніне барып коробкаларымды көмектесуім керек. Сол жерге кеше жұмысқа тұрдым. О, молодец. Ал мен ыдыс-аяқ жуамын, мына жерді жинаймын, үйді жинауым керек. Сол үшін мен бара алмаймын. Видео. Так, онда дейтін біз шайымызды ішіп алайық. Так, болды, онда шайымызды ішіп алайық, болды. Мен жаңа лимонад заказ берген сияқты едім, лимонадымызды әкелмепті ғой. Так, болды. Онда шайымызды ішіп алайық, болды. Мен мына жұмыртқаны мына жерге не қойып қойған сияқты, қуасыңдар ма? Мына жұмыртқаны мен қазір онда көшеде балаларға тарата саламын. Сөйтші айналайын, әйтпесе үйде бұғып жата береді. Мен онда кеттім, қыздар. Мен онда киімін киіп алайын, сосын барам. Так, қандай киім кисем болады? Мен очкиімді киіп алайын, и мынаны киіп алайын. Барып, супермаркетке барып қайтайын. Жақсы онда. Так. Мынаны жууға тастайық. А, мына жерде кеше бар еді ғой. Так, онда мен дейтін мыналарды таратып келейін, киімді киіп. Мен онда бара берейін көрші атаға. Сен уже кеп қойғансың ба? Иә, мен уже кеп қойдым. А, түсінікті. Не ғой, Абела қазір Мерей шығады, сосын сен тез-тез тығылып қал бір жерге. А, түсіндім. Қай жерге тығыламын? Дүкенге тығыла сал. Әпке, қалайсыз? Мен келіп едім ғой, официантка болып. А, иә, иә. Апай, мынаны тез арада жасырасыз ба бір жерге? Иә, иә, ана жерге тығылып қал, бар. Тығыл. Әпке, болды, мен қандай коробкаларды тасиын? Қыздар, онда киініп алайық. Мен онда кете берейін, қыздар. Списканы бере салсаңдаршы маған. Мен мынаны киемін, қыздар. Мен болдым. Так, енді мынаны кие салайын мен дейтін. Так, болды, онда дейтін мен дейтін кете берейін. Списка берсеңдерші маған. Мә, спискам. Ну, рахмет. Жақсы, біз онда кете берейік. Жақсы, онда мен де кеттім, қыздар. Саламатсыз ба, ағай, маған не бере аласыз ба? Коктейль беріңізші біреу. Иә, әрине, қайсысын ішесің? Мынаны беріңізші. Қанша теңге болды? Жақсы, сау болыңыз. Мен дейтін кете берейін онда. Уф, кетті ғой. Ананың жігіті қайда екен? Қазір көріп келейікші. Не болды, қайға жасырдың? Ой, ана жаққа байлар отыратын бір жерге тығып қойдың. Қуасың ба? Енді ол жерден ешқандай тістеп алмасын оған. Шығарайық, есігін аш. Шықсай. Жүр. Мынаны дүкенді алатын болды ма? Иә, қазір алады. Сахна, сахна, мына жер кете ма өзі? Иә, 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 қазір сахна құрастыруымыз керек мына жерге. Жарайды, онда мына жерде. Сосын не заказ бердің сен? Гүл ма, әлде сақина ма? Иә, иә, гүл мен сақина заказ бердім ғой. А, жарайды онда. Мына жердегі көкені шығарып салайық бір жерге. Иә, иә. Так, көке, сіз онда бара беріңіз дүкеннің ішіне. Болды ғой, балалар, онда мен кете берейін, ақшасын кейін бересіңдер ғой. Болды, онда мыналар запись керек. Так, болды, сахнаны құрастырып біттік. Иә, мен мыналарды тарата берейін. Так, мен онда мына жерге отырайын. Так, онда мен сахна мен мына аяғыма қойып қойдық. Так, гүлім келу керек. Ал енді кешті күтейік. Қыздар, мен киім алып келдім. А, түсіндік. Жақсы, онда жүр. Сені киіндіруіміз керек. Неменеге? Сол. Бұны өзімнің жағыма қойып қояйын. Әдемі көйлек алыпсың ғой. Так, енді мына екеуін мына жаққа қойып қоясың. Не киіндіріп жатсыңдар, қыздар? Сол. Жақсы онда. Гүл кәні. Гүл ұстап шықшы енді. Жүр, көзіңді жұм. Көзім жұмшы. Вот жүр. Тай бір. Шымдарын кидің бе, екі қабаттап? Қабаттап киіп. Мына гүл саған. Екі шалбарыңды. Мына гүлді аласыңдаршы. Екеуі қабаттап киіп. Біреуін ананы басып қой. Қазір. Балағын кіргізіп. Біріншісін кигіз. Мен сені жақсы көремін. Менің қызым боласың ба? Иә, әрине. Мұздай отырды, енді жылынды. Құтты болсын. Қыздар, мен жатақхана деген сериалымның осы соңғы сериясы болды. Егер де екінші сезон түсір десеңіздер, мен түсіремін.